Германияда індеттің бірінші толқыны кезінде күніне ең көп дегенде 7000 науқас тіркелген еді. Тал соңғы бір тәулікте елде 14000 адамнан вирус анықталды. Егер бұл көрсеткіш 20000-нан асып кетсе, Германияда екінші локдаун қабылдануы мүмкін. Дүниежүзілік медициналық қауымдастық төрағасы Франк Уильрих Монтгомери осылай санайды. Маманның пікірінше, мұндай жағдайда науқастардан қатынасқан адамдарды бақылау мүмкіндігі болмай, аурудың одан әрі таралуына тосқауыл қою қиындайды. Билік жағдайды бақылауда ұстауға тырысып келеді. Әсіресе демалыс күндері халық көп жиналатын орындарды тәртіп сақшылары мұқият қадағалайды. Leider nicht nur einige, sondern ein Көптеген қалалар мен елді мекендерде науқастар саны күрт өсіп кетті. Сондықтан жергілікті денсаулық сақтау басқармалары олармен қатынасқан адамдарды тауып, тексеруге үлгермей жатыр. Ал бұл олардың пандемия кезіндегі басты міндеті. Алайда біз әлі де жағдайды бақылап отырмыз. Шектеуге құлақ ассақ, вирустың таралуын тоқтата аламыз.